Мен Шахива Гүлнәр Зариповна. Дінмұхамед Ахметұлы Қонаев атындағы номер 66-шы мектеп лицейінің тарих пәні мұғалімі, тарих ғылымдарының магистрімін. Бүгінгі тақырыбымыз әлемдегі ең шыншыл, ең әділ халық туралы болмақ. Бүгінгі тақырыбымызды аша келетін болсақ, кім туралы? Біздің жерімізде, біздің заманымыздан бұрынғы 8-3 ғасырларда өмір сүрген, өздерін жауынгер ретінде, сарбаз ретінде әлемді танытқан, мойындатқан халық туралы болмақ. Әрине, әрқайсыңызда ойлап жатқан боларсыз, қандай халық екен деп, ол біздің жерімізде тәуелсіздігімізді сақтап қалған, сол жерде Қазақстан территориясын басқа да жаулап алушылардан сақтап қалған сақтар туралы болмақ. Сақ халқы Қазақстан территориясында темір дәуірінде өмір сүрген. Оларды ең әлемдегі ең әділ және ең шыншыл халық деп гректер атаған екен. Себебі бір шайқаста сақтарды жалдамақ болған, яғни сақтарды жауынгерлерін тек қана соғыс кезінде әскери көмек ретінде шақыратын болған. Сол кезеңде сақтарды гректер бір соғысқа көмек ретінде шақырып, алайда сақтар енді бұрынғы кезде байланыс құралы өте алыс жерлерге ұзақ уақыт жүретін болғандықтан, соғыс өтіп қойғаннан кейін келген екен. Сол кезеңде жаңағы келісілген сома төленбей, яғни соғысқа қатыспадыңыздар деген кезеңде олар өздері шақырған халықты шауып кетіп, яғни осы сәрекетінен кейін ең әділ, ең шыншыл халық деп сипатқа ие болған екен дейді. Тіпті грек-рим мифологиясындағы кентавр, яғни денесі жылқы, басы адам болатын мифологиялық кейіпкерді осы сақтарға байланысты да айтқан көрінеді. Себебі сақтар туралы түрлі қауесет әңгімелер тараған. Олардың енді бұрынғы кезеңде ақпараттың өте тез жетпеуіне байланысты, ғаламтор болмауына байланысты десек те болады. Түрлі тек жазба әдебиеттерден ғана біле алады ғой, сондықтан ол кезеңде әртүрлі мифологиялық әңгімелерге сенген. Соған байланысты сақтардың ат үстінде ұзақ жүретіндігі, шабандоздығы, тіпті ат үстінде тамақ ішіп, өмірі осы ат үстінде өтетін болғандықтан сақтар туралы оларды кентаврмен байланыстырған екен. Енді сақтар кімдер? Бұл кім? Яғни Қазақстан территориясында өмір сүрген иран тілдес, бет-келбеті еуропайттық адамдар болған. Антропологиялық жағынан негізі олар еуропайттық нәсілге көбірек келеді. Ал сақтардан кейінгі біздің жерімізде мекендеген басқа тайпалар, қаңлы, үйсін, ғұндар дің келуіне байланысты біздің жерімізде алғашқы монғолиттық нәсілдер бейнесі біздің антропологиялық белгімізге ене бастаған. Әрине, оны ары қарай алып кететін болсақ, монғолиттық нәсілді Шыңғыс ханның Қазақстан территориясын жаулауына байланысты біздің нәсіліміз әбден монғолиттық нәсілге өтуі осы екі факторға байланысты өзгеріске ұшыраған болатын. Сақтар туралы ең басты екі жазба әдебиет бар. Яғни дерек беретін бізге екі түрлі дерек бар. Бұлар біріншісі парсы деректері, екіншісі рим-грек деректері. Парсы деректеріне біздің Қазақстан территориясына содан 8-3 ғасырларда Қазақстан территориясына шабуыл жасаған парсы патшалары Даридің және Ксеркстің жазбаларында кездесе, содан кейін грек-рим жазбаларында көбінесе бізде тарих атты еңбектің авторы Геродоттың еңбегінде бейнеленеді. Страбон алғашқы география еңбегінің авторы. Бұларда екі авторда да Қазақстан территориясында өмір сүрген сақ тайпаларының
орналасуына байланысты, олардың атауына, өмір сүруіне, тұрмысына, мәдениеті туралы әртүрлі бізге өте құндылығы өте жоғары мәліметтер береді. Страбон өзінің география еңбегінде сақтар туралы былай деп баяндайды. Олар ат құлағында ойнайды және тамаша жаяу жауынгерлер, садақпен, қылышпен және қола балталармен қаруланған сауыт киеді. Шайқас кезінде алтын белтік тағады. Аттың ауыздығы мен ер-тұрмандарын алтыннан жасайды. Күміс олардың елінде болмайды. Темір аз, бірақ мыс пен алтын көп кездеседі. Жазық жерде тұрғанымен олар егіншілікпен айналыспайды. Көшпелілер скифтер сияқты малшылықпен және балық аулаумен күн көреді деп жазған екен. Сақтар туралы тек қана гректер ғана емес, сонымен қатар басқа да ұлттар былай деп жазады. Яғни сақ сөзінің мағынасы парсы жазбаларында құдіретті еркектер десе, ал иран жазбаларында жүйрік атты турлар, ал грек авторлары сақтарды азиялық скифтер деп атаған екен. Яғни бұл жерден көріп тұрғанымыздай, сақтарды тіптен басқа ұлттар өте қатты жоғары бағалағанын байқауға болады. Жалпы сақтарды үш топқа бөледі: тиграхауда, парадарайы және хауму варга деп. Тиграхауда сақтарын шошақ бөрікті сақтар дейді. Олардың негізгі орналасқан территориясы Қазақстанның оңтүстігі мен Жетісу аймағы. Осы жерде табылған ең алғашқы алтын адам соның белгісі. Себебі алтын адамды байқасаңыз, оның бас киімі сәукелеге ұқсас, яғни шошақ бөрікті болып келеді. Сондықтан осы тиграхауда сақтарының осы жерде өмір сүргенін бір дәлел болып табылады. Екіншісі, бұл парадарайы сақтары, оны теңіздің ар жағындағылар деп те айтады. Бұл Арал теңізінің және Сырдарияның Арал теңізіне құятын төменгі бөлігінде орналасқан. Ал үшіншісі, ол Мургаб аңғарында орналасқан хаума варга дейді, немесе хаума сусынын дайындайтын сақтар бар. Жалпы осы үшке бөлінеді, алайда басқа да сақтардың болғандығы белгілі. Себебі Геродот сақтарды массагеттер деп атаған, ал Страбон оларды Каспий теңізінде бойында орналасқан сақтарды дайлар немесе дақтар деп атаған. Сонымен қатар Исидон, Аргипей, Аримаспа деген тайпаларды да байқауға болады. Мысалы, Аргипей дегеніміз ақ шалды аттың аттылар деген мағынаны білдірсе, ал Аримаспа дегеніміз алтынды қызғыштай қорушылар, яғни олар Шығыс Қазақстанда орналасқан тайпалар болатын. Әлгінге шейін белгілі, Шығыс Қазақстан бізде түсті металдан өндірудің орталығы болып келді, тіпті кеңес заманның өзінде де. Ал бұл Шығыс Қазақстанда алтын адамның көптеп табылуы, алтынның қоры осы біздің заманымыздан бұрынғы 8-ші ғасырдан бастап, яғни сақ заманында да көп болғандығын көрсетеді. Сақтардың өміріне тоқталатын болсақ, жалпы сақтар көшпелі халық болған және егер де қазіргі таңда біз уақыт өлшемі болмай сол заманға түсіп кететін болсақ, біз олардың қоғамдық бөлінісін көзімізбен айқын көре алатын едік. Олай айтуымның себебі, ол сақ қоғамда әр адамның өзінің әлеуметтік жағдайына байланысты киімдерінің түстері болған. Мысалы, жауынгердің киімі қызыл киіммен тігілсе, яғни бір жағынан ойласақ ол соғыстың белгісі деп қызылмен киген, ал абыздар, яғни ол кезеңде құдаймен байланыс жасайтын, діни жоралғыларды жасайтын абыздар ақ киім киген. Ал шаруалар мен шағын егіншілер мен мал шаруашылығымен айналысатындар оларды көк және сары түспен киімдер киген екен. Бәріміз білетіндей, сақ қоғамы әскери демократия болған. Бұл не десек, яғни әскери демократия дегеніміз мемлекетті басшысы көсем, ол армияны бастық басқарған қолбасшы болды. Әскери қолбасшы мемлекеттің көсемі де болды. Бұл жерден біз Тамирис атты, яғни Тұмар ханшайым туралы түсірілген фильмдерді де тамашалауға болады. Бұл кезде сақ қоғамында әйел адам мен ер адамның құқықтары тең болғандығы байқалады. Себебі басқа тайпалық бірлестіктермен салыстырған кезеңде сақтардың билік басына ер адаммен қатар әйел адамда отырғанын көреміз. Оған дәлел Тұмар ханшайым, Зарина ханшайымдарды айтуға болады. Және осы кезеңде бір әйелдер мен ер адамдардың теңдігін мынадай дәстүрден көруге болады.
егер жаңа қыз бен жігіт үйленгісі келсе, өзінің теңін тапқан кезеңде екеуін жекпе-жекке шығарады екен. Егер ер адам жеңіп шықса, онда қызды әйелдікке алады, тұрмысқа алады. Ал әйел адам жеңіп шықса, онда жігіт оның құлы болады дегенде бір деректер бар. Яғни, біздің жерімізде ең алғашқы тайпалық бірлестіктердің өмір салтының өзі демократия болғандығын, әйелдер мен ер адамдардың теңдігін көруге болады. Бұл, яғни, сақ тайпалары біздің жерімізде өмір сүрген алғашқы біздің ата-бабаларымыз, біздің жерімізді қорғаған жауынгерлер десек те, біздің жерімізді бізге аманат еткен ата-бабаларымыз десек те, қателеспейміз. Біздің заңымыздан бұрынғы 530 жылы осы Қазақстан территориясына әлемді дүр сілкіндірген жеңілмейтін армиясы бар парсының патшасы Кир шабуыл жасайды. Әрине оны қазіргі таңда көпшілігі біледі, тарихтан оқиды, немесе жаңағы Тұмар ханшайым туралы фильмдерден көруге болады. Яғни Кир, парс патшасы Кир Қазақстан жерін территориясын өзіне қосып аламын деп ойлап, біздің жерімізге шабуыл жасайды. Алайда ол кезеңде Тұмар ханшайым біздің Қазақстан жеріндегі сақ тайпаларын басын қосып, Кирге қарсы қол жинап, ақыр соңында бәрімізге белгілі үлкен жеңіске жетеді. Кирдің басын алып, қан толған қапшыққа басын салып, тойсаң да тойғанша іш деп, солай Кирдің аңсаған арманына жеткізген екен. Яғни, бұл өте үлкен жеңіс, себебі Кир, парсы патшасы Кир, сақтарға дейін парсы Арабия жерін, Македония жерлеріне шейін шабуыл жасап, жеңілмеген армиясы біздің жерімізге келіп, күлпашасы шығып, жеңілгенін мақташпен айтуға болады. Кир қайтыс болғаннан кейін, 11 жыл өткен соң, біздің заманымыздан бұрынғы 519 жылы, сақтарға парсының патшасы бірінші Дарий шабуыл жасайды. Дарийдің өз жазбаларында, яғни Дарий жазбаларын үлкен тасқа жазғызған, бұл тасты Бекистон жазбалары дейді. Сол жерде мен сақтарды жаулап алдым деп жазғызады. Және ол жерде шушақ бөрікті сақтардың мойындарына жаңағы шынжыр байланып, айдалып келе жатқанын көрініс табуға болады. Алайда Палиен жазады, сол жаңағы бірінші Дарийдің бұл шайқаста жеңіліп қалған жазады. Бұл қалай болып десек, Палиеннің айтуынша, бірінші Дарийге қарсы әскерді бастаған Скунха жауынгер болатын. Алайда Скунха қолға түсіп, жеңіліп қалады, оны тұтқындап өлтіреді. Ал халықтың сақтардың тәуелсіздігін сақтап қалу үшін, өз халқының амандығы үшін Шырақ деген батыр шығады. Шырақ батыр не істейді? Ол өзіне әртүрлі жарақаттар жасап, құлағын кесіп, ұры жаңағы әртүрлі жарақаттар жасап, бірінші Дарийдің алдына келіп айтады. Мені сақтар осындай қорлады, сондықтан да мен оларды сатқындық жасаймын, олардың қай жерде орналасқанын мен сізге айтып беремін, артынан еріп отырыңыз дейді. Ешқандай да жаңағы ойламаған, жаңағы сеніп қалған Шырақтың артынан бірінші Дарий еріп отырады. Ал Шырақ болса, қазақтың шөл даласымен, құдығы жоқ жерлерімен алып барып, Дарийдің мыңдаған әскерін шөл далада сусыз жартысын жаңағы әскерінің көп көлігі осы шөл далада қырылып қалады. Дарийдің өзі қасындағы сарбаздарымен аман қалып, Шырақ әрине осындай жасаған ерлігі үшін Дарийдің қолынан қаза табады, алайда сол ерлігінің арқасында Қазақстан жері сақ тайпалары тағы да парсылардың қолынан аман қалады. Ал Дарий болса өзінің қоластындағы азғана әскерімен еліне қайтуға мәжбүр болады, дейді Палиен. Үшінші Қазақстан жеріне шабуыл жасаған, сақтарға шабуыл жасаған адам бұл Александр Македонский, немесе Искендір Зұлқарнайын дейді. Македонияның атағын шығарған Греция, Парсы жерін, тіпті Үндістанға шейін жаулап алған Александр Македонский осы
сақтарға көршілес тайпаларды жаулап алып, Сырдарияның арық жағында Александрия Эсхата деген қала салғызып жатыр. Сол кезеңде сақтар Сырдарияның Қазақстан жағынан келіп, немен жаңаға оқ жаудырып, садақпен оқ жаудырып, осы қаланың салынуына кедергі келтіреді. Содан жаңағы Александр Македонский Сырдариядан өту үшін көпір салғызуға бұйырады. Көпір салғызып, ақыр соңында жаңағы кедергі келтіріп жатқан жауынгерлерге артынан қуады, көпірді салдырып болғаннан кейін. Бірақ та олар жаңағы шырақтың жасаған әдісін қолданып, шөл даламен осы құдықтардың ішінен лайлап кетеді. Таза құдық қалдырмайды, ішінен лайлап кетеді. Сол лай сулардан, жаңғы лас сулардан ішкен Александр Македонскийдің әскері ауруға шалдығып, кері айтқан екен дейді. Ақыры тағы да біздің жерімізге түсіп атпайды. Бірақ Александр Македонский бұл жерден тоқтап қалмайды, Үндістанға қарай шабуыл жасайды. Бірақ та бір қызығы, осы Үндістанға шабуыл жасаған кезеңде тілдермен соғыс жасайды. Осы шайқастарды суреттегендерде сақ жауынгерлері Ескендір Зұлқарнайынның әскерінің құрамында болғандығын айтады. Яғни, сақтар өзінің жерін қорғады, алайда Ескендір Зұлқарнайынға өзінің соғыс кезінде жалдамалы әскер ретінде бірге болғандығын көрсетеді. Сонымен қатар, сақтар біздің заманымыздан бұрынғы 490 жылы марафон шайқасында парс әскерінің құрамында гректерге қарсы сақ жауынгерлері соғысады. Яғни сақтар тек қана өзінің жерін ғана қорғап қана қоймайды. Сонымен қатар олар өте жауынгер халық соғыс әдістері өте тамаша болғандықтан басқа елдер сақтардан жауынгерлерді алып жалдамалы әскер ретінде қолданғанын көруге болады. Біздің заманымыздан бұрынғы 490 жылы болған марафон шайқасы соның бір дәлелі. Сақтар өзінің жерін ғана сақтап қоймай, сонымен қатар басқа да елдердің мәдениетімен жақсы байланыста болған. Оны біз мәдени ескерткіштерінен көруге болады. Сақтардың мәдениетіне тоқталсақ, біз аңдық стилді айтпай кете алмаймыз. Себебі олар әр түрлі бұйымдар жасаған кезеңде бас киім, киім, шапан, аяқ киім жасаған тіккен өзінде де әр түрлі аңдардың бейнесінде жасалған әшекей бұйымдармен безендірілген. Сол әшекей бұйымдар, яғни таза, кәдімгі алтыннан жасалған, немесе мыстан жасалған. Алтын мен мыс ол өте иілгіш және таза жануарлардың бейнесін толықтай беруге мүмкіндік беретін металл. Және алтыннан бұйым жасау кез келген адамның қолынан келе бермейді, ол шеберлікті талап етеді. Осы алтыннан жасалған бұйымдардың көпшілігінде сақтар заманындағы аңдық стиль кезінде онда жануарлардың несі кәдімгідей бейнесі анық көрінеді. Бұғы ма бұғы, арыстан ба арыстан, самұрық құс ба құс көрініп тұрады. Ал кейін ғұндардың келуімен осы аңдардың бейнесіне асыл тастарды қоюды, яғни бейнесіне тастар, көздеріне тас орнату, тұяқтарына тас орнату арқылы полихромдық стильге ауысқан. Кейін осы аңдық стиль мен полихромдық стиль қазақтың ою өрнегіне алып келіп тұр. Ой өрнекті қарайтын болса, ол қошқар мүйіз, және тағы басқа да ой өрнектерде жаңағы бұрынғы аңдық стильдің ұшқыны көрінеді, бірақ дәл сол жануардың бейнесі белгіленбесе де, біз жаңағы жүгіріп келе жатқан елікті, немесе жаңағы қошқар мүйізді көруге болады. Енді біз оларды қайдан таптық, қайдан көруге болады? Олардың жасаған бұйымдарын қайдан көруге болады? Әрине, археологиялық жетістіктерден көруге болады. Яғни, біздің жерімізде жүргізілген талай археологиялық қазба жұмыстарының нәтижесін патша үкіметі кезінде, тіпті одан кейін кеңес заманында да бұл қазақтарға қатысы жоқ деп айтылып келген. Себебі, сақтар ол скифтке ұқсас халық болды деп орта ғасырлық, және олардың түркі келбеті
еуропойттық тілдері Иран тілдес болғандықтан ешқандай да қазақы қатысы жоқ деп біздің тарихымызды түптеп тереңдеп зерттеуге тыйым салған. Тек қана 1946 жылы ғана Әлкей Марғұлан қола дәуірінен бастап зерттеуді қолға алады. Оған шейін тіпті 1917 жылғы революцияға дейінгі, Қазан революциясына дейінгі барлық тарихты зерттеуге тыйым салған болатын. Тыйым салғаны былай тұрып, патша үкіметі кезінде осы Шығыс Қазақстаннан табылған әртүрлі жаңағы археологиялық жетістіктерді көріп қалса, оны қазақтың жаңағы үлкен тарихи мұрасы деп қарамай, керісінше сол алтындарды ұрлап, патшаға жіберіп отырған екен. Қазіргі таңда табылған түрлі археологиялық жетістіктердің көп ұрлануының себебі осындай тарихи салдардың нәтижесінде болып отыр.